Бүгін сіздермен Жамбыл Ибрахим Және Нұрбек. Сәлем, достар! Бүгін сіздермен Жамбыл Ибрахим новый видео Clash of Clans'тан түсіретін болады. Бүгін сағат 23:29. Сондықтан біз видеоны қазір бастаймыз. Менің қасымда Нұрбек, Нұрболат, Ютубер Нұрбек. Ютубер Нұрбек, Нұрболат және де мен Ибрахим. Менің каналдарыма лайк басып отырыңыздар. Кеттік, біз видеомызды бастаймыз. Орал, міне, достар, Оралда отырдық біз осы жерге. Мына мен бүгін біз луктармен шабуыл жасайтын боламыз. Лук, варвар, солармен жасап өтеміз. Иә, достар, осындай себептермен біз деген көптеген видео түсірмей. Достар, мен қазір осы жаңа мен видеомды лақтырдым. Оған лайк басып отырыңыздар. Иә, достар. Көбісі айтады, сен неге стенаны көтермейсің деп сұрақ қойып қояды. Анда санда мен жауап бермей қаламын. Мамам телефон істеп. А? Бомбаңды. Бомбаны істетсең. Менің қасымда екі ағам отыр. Біреуі ютуб, біреуі не десейші. Камера жаңа 100 неден 100 асып 70, 70, 75, сосын тағы неше болып шығарамын? 10, 25. Это надо бүйтіп, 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 бүйтіп. Не сразу 25? Иә. Енді варвар, варвар. Нұреке. 30 варвар ана. Екі атсай сен. Тат, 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 тат. Анда 30 варвар, мында 60 варвар деп тұрмын ғой. Вообще 80 варвар, жоқ, 90 варвар болып кетеді. Е, лук шығарма енді. Болды, 100 лук қой. Сен осылай түсіреді, қара. Нұрек. Та 10 шығар. Болды. Қара, Нұрек, итті піштірді, осылай түсіреді. Атты құйрығының астына аттап кесіп жібереді. Тағы да бірдеңе салған. Кесіп жібереді. Сен иттер пісіре ме, не? Ұрғашыларды пісірмей. Ауырмашы. Ұрғашылар пісірсе қоясың. Бүгін, достар, біз жерімізді өзгертеміз бе? Мына жерімізді Жоқ, кішкене өзгертіп жіберейік. Мен просто ойыма келгенше жасай алғанмын, ну. Ебалой. Қайсы? Так, қазір мынаны біз бүйтіп, бүйтіп істейміз. Туған иә, күшті. Достар, қазір біз Нұрек, күшіктер. Нұрек, күшіктер. Достар, міне. На руле подруга, купе с Nintendo на трубе. Але, але, базар на шифре. Царапай цифры. Черный пистолет холодит поясницу. Что ты за птица? Время поясница, время холодится. Косячок дымится, девочка лыбится, играет рэп-убийца. Столица, конечно, не Ибица, но есть ровная мозоля, пацанятам раскрутиться. Может, я и не гламурный эстет. Белая мечонка, черный пистолет. Мой куплет почти до пет. Через пипетку улетел целый пакет. Пока я цел и других целей нет, помогает оставаться на плаву. Братухи, пока не на нюху, черный пистолет, ай, черный пистолет, ай, черный пистолет, там, где не катит самый навороченный документ, рулит черный пистолет, ай, черный пистолет, ай, когда в базаре исчерпан последний аргумент, рулит черный пистолет, ай, черный пистолет, ай, черный пистолет, это черный пистолет, ай, черный пистолет, это черный пистолет. Черный пистолет, черный эскалейтер, ведь за авторитет. Д-д-д-д-д. Из пакета на панель, колумбийский марафет. Что у тебя на уме? Улица фонарь. Навстречу пьяный мент, эй, у него пистолет, у тебя пистолет, у него документ, у тебя босс и форс, без предупредительного, эй, ебаный насос. 8 пуль, 9 грамм, прям там, трам, трам, та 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 там, в прайм тайм, как crime news. Baby, don't cry, я не вернусь. Болтани, этот гангстерский блюз, русская рулетка, street games. No rules, на столе бутылка водки, пачка сигарет, белый колумбиец и чертов черный пистолет. Братухи, подгони на нюху черный пистолет. Братухи, подгони на нюху черный пистолет. Эй, черный пистолет, эй, черный пистолет. Там, где не катит самый навороченный документ, рулит черный пистолет, эй, черный пистолет. Когда в базаре исчерпан последний аргумент, рулит черный пистолет, эй, черный пистолет, эй, черный пистолет. Это черный пистолет, эй, черный пистолет, это черный пистолет. Люблю черный пистолет, хочу черный пистолет иметь. Черный пистолет. Черный пистолет. Черный пистолет хочу. Черный пистолет иметь. Черный пистолет. Черный пистолет. Братухи, подгони на нюху черный пистолет. Черный пистолет, черный пистолет. Там, где не катит самый навороченный документ. Черный пистолет, черный пистолет. Когда в базаре исчерпан последний аргумент. Черный пистолет, черный пистолет, черный пистолет, черный пистолет, черный пистолет, черный пистолет. Ішімдегі мұңым менің жүректі шаншып барады. Табиғаттың жаратқаны осылай енді қалады. Өзгерте алмассың оны күш салып тырыссаң да. Сол секілді махаббат бұйырмайды әрбір жанға. Кінәні іздемеймін басқадан, басқа жерден. Біреуге жала жаппай, бәрін де өзімнен көрем. Ешкімді кінәламай, түбінде тағдырға көнем. Ешкім білмейтін жерге кетіп қалсам ба екен? Білемін, түсінемін, қатыгез мінезің сенің, ешкімге қарамайтын. Не деген көркем едің басында, мінезіңнің қырын мен түсінбедім. Уақыт өте келе мінезіңе үйрендім. Басында достарым өзіңмен таныстырды мен сезім. Сол кезде бір сырды, бір бақытты ойландым ішімнен, тек сені сүйемін деп. Бірақ бәрін бүлдірді қатал сенің мінезің кеп. Мінезіңнің бір қырын таба алмадым түбімен. Болса сенің жүрегің неліктен түсінбей кеткен? Тоқташы, аялдашы, бір минут үнсіздік сақтап, түсіндіріп көрейінші. Сезімім жанып өшкен, түсінбейсің, иә, бірақ та айтып көрем. Үмітімді үзгім келмей, себебі сені сүйем. Көңіліңе тимесінші, өтінем, сөздерім саған арналған. Сезімді ән қылып айтып берем. Мен сені сүйемін, әлі де сүйіп келем. Сезімімді білдірем, түсінікпен қара сен. Өзің үшін ұйықтай алмай түнімен жыр төгем. Мен сені сүйемін, қабылдашы шын жүректен. Кінәлімін бе сезімді айтқан үшін, әлде саған ғашық болып, тек сені сүйген үшін? Уақыт көрсетеді, білем, бірақ та ойланып көр түбі. Мүмкін, тағдыр салып, бақытты болармыз бір. Жауапсыз махаббат жүректі қинады неліктен, жаным? Сен сезіммен ойнадың. Жауапсыз махаббат жүректі қинады неліктен, жаным? Сен сезіммен ойнадың. Себебін білгім келеді. Неге маған қарамадың? Неге мені қаламадың? Айта алмай ішкі сырды, айта алмай жасырамын. Қасымда сені білдіртпей, бірақ сырттай армандадым, армандадым. Қиялдаумен, ойлауменен күнімен, ойлауменен түнімен. Бетіңе күлімсіреп, саған білдіртпей жүрсем де, жаным, менің жүрегім тербетеді мені жақындауға, құшақтауға, сезімімді білдіруге. Саған жынданып, қаным қайнайды. Неге саған айта алмаймын, жүректі жұбата алмаймын? Неге жаным менің, неге мені қаламайды? Ойланамын, уайымдаймын, оған неге ұнамаймын? Ол үшін жалпы қандаймын? Ештемені аямаймын бірге болуға сенімен. Өзгеремін қарапайым, сен жайында ойды қозғап, әуенімде баяндаймын, әуенімде баяндаймын, yeah. Жауапсыз махаббат жүректі қинады неліктен, жаным? Сен сезіммен ойнадың. Жауапсыз махаббат жүректі. Сол үшін әрбір қызға көзқарасым ауырлады, қинатады соққы, сезімімді таптады. Неліктен, неге тәкаппарсың сен сонша? Басында айтпадым ба, менімен ойнағанша? Адал екен деп ойладым қатынасымыз, мәңгі деп ойладым махаббатымыз. Я, жарайды, жіберемін басын, жүрегімде кешір енді жоқсың. Арамызға айтшы, кім түскен? Неге, неге, неліктен? Енді мен өзгердім, өзгерді ақыл ойым. Шыны керек, армандадым болады деп тойым, бірақ армандарым нәтиже әкелмеді. Қайталаймын, бұрынғы бала өзгерді, сүйіктісін тапты, сол еркесін сүйеді. Ал саған махаббатым құрып кетті, сенімен болған күндерім енді арман болып кетеді. Жауапсыз махаббат жүректі қинады, неліктен, жаным, сен сезіммен ойнадың? Жауапсыз махаббат жүректі қинады, неліктен, жаным, сен сезіммен ойнадың? Жауапсыз махаббат жүректі қинады, неліктен, жаным, сен сезіммен ойнадың? Жауапсыз махаббат жүректі қинады, неліктен, жаным, сен сезіммен ойнадың? 7122 тобы осы рэп өнерімен айналысып жүрген қаламыздағы топтардың бірегейі. Олар облыс деңгейінде өтетін байқаулар мен мерекелік концерттерге шақыртулар алып тұрады екен. 7122 тобының жігіттері. Ендеше, қазақша рэпті дамытуға үлес қосамыз деген жас жігіттерге табыс тілейміз. Көшеге мені үйреткен, қозғалысқа үйреткен, қараңғыға үйреткен, қандай кайф екен. Бір сәт құлағыңды бере тұр, бір мезгіл болса да қараңғы әлемге кір. Ол жақта былай өзіндік заңдары бар, бағына алмасаң оған өз өзіңді жар. Түнгі тәртіп қатаң, қозғалыстар көп, қараңғыда жалғыз қалсаң, саған көп стоп. Саған кездесе сала көзіңнен жанады от, өздеріне керектіні алып, сосын олар жоқ, жоқ, жоқ. Кайф, түнгі кайф, қандай кайф. Қыз тұрса алдымда, мен жатам шалқай, сосын әрі қарай көздерімнен от жанады. Осылайша қыз жігіттер ләззаттарын алады, түнгі клубта қыздар би билеп. Достар, сіздермен болған мен, Жамбыл Ибрахим. Лайк, подписка жасауды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.